Assalamu alaikum kurmetli görürmenler, hayırlı tan. Tangı saat 6. Hazır ben sizlerge kızanaktın pomidordun kalay kuşet jasav yolların körsütüp ötemin. Men osını мынау енді кейінірек еккенім, бірақ ең бастапқы еккенім 23 февральда осындай ыдысқа помидордың тұқымдарын сепкен едім. Міне осындай бұл қалың бұл өседі мінекей бір-біріне. Мінекей биіктігі 7-8 кейбіреулер одан да төмен. Мына шақасындағы жапырағы екеу болғанда екеу болып мына ортасындағы жоғары сәл көтергенде біз оны мынандай қазір көрсетемін міне осылай бірім деп алып осы жерден басқа жаққа ектік. Мынау сол бағанағы ыдыстан алып араларын 5 сантиметрден 6 сантиметрден кейбіреулері 4 сантиметр осылай міне осындай жерге егіп шықтық. Неге дегенде осылай егіп шықсаңыз олар қиналмай өседі және осылай биік болады. Мінекей біз бағанағы ыдыста екі жапырағы шыққан болса екі құлағы міне жерде міне көріп тұрсыңдар өздеріңіз екі шақа емес бұл жерде 7-8 шақа болып міне көтеріліп қалған. Осыны сәл үлкейтіп болып көшет қылып сатсаңыздар да болады. Биіктігі осы тұрсында да сатсаңыздар болады, бірақ биіктеу қылып сатсаңыздар сәл күтесіздер. Екей үшінші осы жерден мына жерде әзір 5-6 сантиметр арасы егілген болса осы жерден алып топырағы менен үшінші бұлардың баратын жері міне осындай етіп егесіздер міне бұның екеуінің арасы 40-45 сантиметр болды. Міне осылай басқа жерге егесіздер. Сонда бір помидордың егіп тұқымнан егіп өзінің орнына баратын жері үш бөлімнен тұрады. Бірінші тұқымнан ыдысқа егу, екіншісі мынандай етіп басқа жерге егіп, үшіншісі сәл көтерілгеннен кейін сол күзге дейін өсетін жеріне дейін және жеміс беретін жеріне егіледі. Ал кейбір жеміс-жидек, көкөністер бар, олар сол еккен жерге көкөністер сол қалады. Енді кейбір жеміс ағаштары бар, оны да бір жерде көбейтіп алып тамырыменен басқа жаққа ексе болады, немесе сату үшін да егіп қояды, кейін базарға барып ол көшеттерін сатады. Барлық жеміс жидек көкөніс барлығында да солай көшет етіп сатудың мүмкіндігі бар. Мысалы мынау салаттар немесе қияр, помидор, батлажан, басқа да көптеген жеміс жидектерді, көкөністерді осылай көшет қылып сатады. Міне мына қиярды да өзім сол көшеттен өзім жасадым, бірақ бұны өзім стаканшиктерге кішкентай ыдыстарға егіп екінші
bunun baratın yeri osu kunşulu bolgandan keyin birden özünün ösetin yerine egi saldım. Endi ol eger ertelew egip köşe suuk bolsa arene ol stakanchikte biraz vaqt üyde ustap tursa boladı. Bırak Allah'a şükür kun ıstık bolup ketkenden keyin bunu özümüzdün jağı өсіп тұратын жерге, жеміс алатын жерге еге салдық. Міне мына салаттар, міне салаттарды да міне жерде тұқым менен сепкен едік, мінекей. Бұлар да қалың болып кетті мінекей. Осыны да қазір көрсетемін. Осылай бірімдеп алып басқа жерге ектік. Ол жерде бұлар азыр қиналмай, міне емін еркін өсіп жатырды мінекей. Міне аралары 5-4 сантиметр. Бұлар енді өскеннен кейін міне бір-біріне тиіп қалып жатыр. Енді оны алмаса да анау өсіп тұрды, бірақ мына жерде ол жақсырақ өседі. Міне сәбіз де солай. Сәбізді де, морковті де мінекей осылай қазір оның тұқым себілген жерін көрсетемін. Міне мына тұқым себілген жері қалың болып тұр мінекей. Бұны бірімдеп алып міне мына жерлерге еккенбіз мінекей. Ал мынау аралар қалың болғаннан кейін бір біріне тиіп өспей қалады. Соның үшін мынандай бөлек ексеңіздер мінекей осылар өсіп шығады. Басқа да бізде қазір мынау шиеміз өсіп шықты. Балалар үйдегі жеп болды, бірақ биыл аз салды. Міне жеп болды жемісін. Мына жерде біреу алып қойды мінекей. Қазір алып көрсетейін. Осындай осыны жеп болды. Бұл жеміс ертепсе деген, жеміс ағашы ертепсе деген, соны жеп болды. Міне ар жағында біреуі бар, әлі ол піскен жоқ. Мынау бірақ басқа сорты. Бұл да кеш пісетін. Жеміс жидектерін өздерің білесіздер, ертепсетіні бар, кеш пісетіні бар. Мына абрикостардың да, өріктердің де ертепсетіні бар және кеш пісетіні бар. Алманың да сондай жаз айында пісетіні бар, күз айында пісетіні бар. Сол сияқты әрбір жеміс жидектің, көкөністің ерте пісетін сорттары бар. Алмалар мынандай болып қалды мінекей. Жақсы, сау болыңыздар, аман болыңыздар. Каналыма тіркелуді ұмытпаңыздар. Әлі алдында жақсы түсірілімдер болады, видеолар болады. Неге дегенде, әрбір өзіміздің білген жасап жатқан жұмысымыз жөнінде айтып өтеміз. Жақсы, сау болыңыздар, аман болыңыздар.